Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ тілінің ерекшеліктері. Бүгін сабақта қазақ тіліне тән род категориясын, о дыбысының емлесін және үндестік заңын танып білетін боламыз. Есте сақта, қазақ тілінде род категориясы жоқ. На казахском языке не существует категория рода. Все он, она и они заменяются на ол. Например, Омар ақылды, Омар умный, Жанар ақылды, Жанар умная. Омар приехал, Омар келді, Жанар приехала, Жанар келді. На казахском языке глаголы и прилагательные тоже на роды не делятся. Ережеге сүйеніп тапсырманы орындаймыз. Есте сақта, о дыбысы сөздің барлық буынында о болып оқылады. Буква о всегда читается как о. Например, Омар – это не Амар, все-таки Омар. Той праздник – это не тай, тай – это жеребец, все-таки той. Есте сақта, үндестік заңы, закон сингармонизмі. Қазақ тілінде сөздегі барлық дауысты дыбыстары бірыңғай жуан немесе бірыңғай жіңішке болу керек. Сөздерге қосымшаларды дауысты дыбыстарға қарап жалғаймыз. Әсіресе сөздің соңғы буынына қараймыз. Сөз соңында дауысты дыбыс жуан болса, қосымша жуан дауысты дыбыстан, жіңішке болса, жіңішке дауысты дыбысы бар қосымша жалғанады. Мысалы, текемет, текеметтер, сыйлық, сыйлықтар, гүл, гүлдер. Берілген ережеге сәйкес мына сөздерге тиісті қосымшаларды қойып жазыңыздар. Используя правила и примеры, выполните все задания. Берілген ережелер мен мысалдарды пайдаланып, барлық тапсырманы орындаңыздар. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.